Қазақ киносының корифейі 85 жаста. Ұлттық өнердің көрнекті тұлғасы Қазақстан және КСРО халық артисі. Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының лауреаты Асанәлі Әшімов мерейтойын тойлап өтті, Тараздан бастады. Өмірі өнермен өрілген дарын иесін облыс әкімі Нұржан Нұржігітов бастаған Жамбыл жұрты ерекше ықыласпен қарсы алды. Облыстық Асқар Тоқпанов атындағы Қазақ драма театрының алдына жиылған халықтың қарасы мол. Салтанатты жиыннан Қасымжан Байкүшігов әңгімелейді. Ustazdan şakırt olsa ol ustazdın jaksılığı, al şakırtı ustazını umutsa ol kasiyettin tapşılığı. Asanəli Әшімов kiyeli şanıraqqa kirmes burun ustazı Asqar Tokpanov'tın eskertkişine tau etti. Rejissör Asqar Tokpanov'tın ruhuna tağzım edip eskertkişine gül koyu sätine güven olayına bayım. Bir özü bir dәуір өнерінің бірегей тұлғасы, Қазақ драма театры мен киносының тарланы 85 жасқа келсе де, ел алдында есеп беруді парыз санайды. Шымкент, Түркістан, Қызылорда облыстарынан кейін өзінің туған ауылы Жайылмаға баратынын тілге тиек етті. Ал 2 мамыр күні Абыз Ақсақалды Сарысу ауданында республиканың жүйрік ақындары жырға қосып дүбірлі айтыс өткізбек. Мұның бәрі талант тұлға деген туған елдің құрметі. Ел қарсалы батыр, рахмет. Ел іші алтын бесік деген осы әр уақытта. Барлық еңбегіміз халық үшін, сіздер үшін. Халыққа өнерімізді көрсетіп, өнерімізді көрсетіп жүру кезек ыңғай келген кезде жағы шығармашылық есеп беру деген ол біздің мойнымызда. Сондықтан айналайын халқым. Айналайымына тұрған менің мұғалімдерім мына Асқар Тоқпанов сияқты. Мен осындай бағыт бағдар сілтетіп осындай жолға салған, тәрбиелеген мінекей осылар. Солардың тәрбиесімен өсіп өндік. Рахметім шексіз әр уақыттарға. Халық артисінің өмір жолы тұтас дастан, киелі шаңырақта шәкірттері сахналаған, өз өміріне жазылған Бақыт Беделханның тағдыр тақтас шығармасы көрерменді бір толқытты. Жүрегінің жартысы, күл болда жартысы, күл болда. Теледидардан көріп жүрген қазақ кино өнерінің алыбы Асанәлі атамызды көзбен көріп, әрі сол кісінің өміріне арналған тағдыр тақтасы деген қойылымды көруге келгенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Бұл қойылым жалпы Асанәлі атамыздың мынау өмір жолы, өнер жолы сол туралы көптеген ақпараттарды беріп сыр шертуде. Жалпы атамызға ары қарай да енді ұзақ өмір тілейміз. Жиын соңында облыс әкімі ізгі тілегін арнап Асанәлі Әшімовтың иығына шапан жапты. Алаштың ардақтысы барша көрерменнің көңілінен шыққан ерен еңбегінің арқасында оның есімі шебер актер, ойлы режиссер, қайраткер тұлға ретінде қазақ мәдениеті тарихында ғана емес, халқының жүрегінде жазылмақ. Ей тәкаппар дүние, маған да бір қараш, танимысың сен мені, мен қазақтың. Қасымжан Байкүшіков, Азат Байтемір, Жамбыл Ньюс.